Ел жаңалықтарына ойсақ, Павлодар облысындағы шаруалар Ресейден бидай тұқымын жеткізе алмай отыр. Себебі көрші ел астық пен басқа да азық-түлік түрлерін экспорттауға шектеу қойған болатын. Абай серіктестігі 60 мың гектар алқапқа егін салады. Бұл астық өсірумен айналысатын аймақтағы ең үлкен шаруашылық. Көктемгі егіске техника дайын, жанар-жағармай қоры да жеткілікті. Бірақ былтыр Ресейдің омбы облысынан сатып алынған элиталық тұқым дер кезінде жетпей қалады деген қауіп бар. Келісімшартта тауар емес егіске арналған дән деп көрсетілгенімен көршілдің кеден қызметі шекарадан шығармай отыр. Алдын ала төлеп қойдық, бірақ жылдағыдай дән себу жұмыстары басталған уақытта алып келеміз деп жоспарлаған болатынбыз. 150 тонна элиталық сорт. Қазір оны себуге дайындау үшін кемінде 20 күн керек. Топырақ кеуіп кетіп, үлгермей қалуымыз мүмкін. Аймақтағы бірнеше шаруашылық дәл осындай тығырыққа тірелген. Сондықтан облыстық әкімшілік пен елдің ауыл шаруашылығы министрлігі Ресейдің омбы облысындағы өкілетті ведомстволармен келісім жүргізіп жатыр. Жақында мәселе шешілуге тиіс дейді.